Елордада туған жерім атты 15-ші халықаралық бейнелеу өнері байқауына қатысушы балалар туындыларының көрмесі ашылды. 2004 жылы қалалық деңгейде өткен шара бүгінде халықаралық деңгейге өскен. Биылғы шараға 400-ден астам жастарының жұмысы қазылар назарына ұсынылып, оның 31-і іріктеп алынды. Байқауда Әзербайжан, Беларусь, Башқұртстан, Молдова, Татарстан, Өзбекстан, Украина, Ресей және Қазақстан елдерінің өкілдері бақ сынады. Шара Елбасы кітапханасы, Елордадағы заманауи өнер орталығының, Нұрсұлтан қаласы балалар көркем сурет мектебі ЮНЕСКО клубының қолдауымен ұйымдастырылды. Қазан айында марапаттау рәсімін онлайн форматта өткізген болатынымыз. Енді қазіргі кезде біздің ойымыз болып тұрғаны, бұл енді 15 жыл болды. Сондай салтанатты шара енді мына пандемияға қарамастан, қазір енді ұйымдастырушылар бірлесіп үлкен бір каталог баспаға дайындауға енді ат басып отырмыз. Өйткені енді қазір кезде әрине ең маңыздысы осы 15 жыл толған халықаралық деңгейдегі конкурсын әрбір ерекше атап өтетін кезеңдерін көрсеткен жөн болады деп ойлаймыз.